Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен сорпамен керемет үйлесетін чесночный хлебтің рецептімен бөлісетін боламын. Бізге ең алдымен жарты пучок, яғни жарты бума петрушка керек. Жақсылап майдалап турап аламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ұсақталып туралған петрушкамызды ыдысымызға саламыз. Петрушканың үстіне бөлме температурасында еріп тұрған 100 грамм сары майымызды, 4-5 штук чеснокты арнайы чеснок өткізетінен өткізіп ұсақтап саламыз. Теркадан өткізілген 100 грамм сырымызды және де 50 грамм жылы сүтімізді құямыз. Бір шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Кез келген дүкеннен табылатын батон немесе багет нанын қолдансаңыздар болады. Мен осындай жіңішке ұзын багет нанын қолдандым. Багетті бірнеше бөліктерге бөліп шығамыз. Әр кесілген нанның бөліктеріне жарты ас қасықтан үстіне қойып жағып шығамыз. Осылайша біздің чесночный хлебіміз дайын болады. Алдын ала қыздырылған 200 градус печкамызға салып 10-15 минут пісіріп аламыз. Егер де менің видео рецепттерім сізге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Менің алға қойған мақсатым 1000 подписчиктен 10 000 подписчикке жету. Сондықтан да каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Күн сайын арнамда жаңа рецепттер, сондықтан да қоңыраушаны басып қойыңыздар.
Ал осымен біздің чесночный хлебіміз дайын болды. Сорпамен керемет үйлеседі. Үйде жасап көріңіздер, ас болсын.